арнасында өзімсіз жалғастырат эфир тізгінде мен Жанармен Дегрей армысыздар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды отбасы күнімен құттықтады. Әрбір адам үшін ұшқан ұясының орны бөлек. Өскелең ұрпақтың отбасында тәлім тәрбие алып, ұлттық құндылықтарды бойына сіңіруі өте маңызды. Отан отбасынан басталады деп бекер айтылмаған. Салт-дәстүрге құрмет те, туған елге сүйіспеншілік те, қасиетті қара шаңырақтан бастау болады делінген ақорда сайтында жарияланған құттықтауда. Президент отбасы институты еңбекқорлық, білімпаздық, тілектестік сынды адал азаматқа тән қасиеттерді қоғам да жан-жақты дәріптеу арқылы ұлттың жаңа сапасын қалыптастыруға өлшеусіз үлес қосатынын атап өтті. Елімізде отбасы күні 2013 жылдан бастап қыркүйек айының 2-ші жексенбісінде аталып өтіледі. Биылғы алғашқы жарты жылдықта Қазақстанда 50 мыңнан астам неке қиылған. Сарапшылардың айтуынша, некеге тұрғандардың арасында жасы 35-тен асқан ерлердің үлесі 21%, ал әйелдер 16% құраған. Сондай-ақ, жыл санап айырылысу деректері кеміп келеді. 2021 жылы 48 мың шаңырақ шайқалса, былтыр 9 айда 13 мыңнан астам жұп ажырасқан. Қазақстандықтардың басым бөлігі отбасылы құндылықтарды қастер тұтады. Отандастарымыз басты құндылықтар ретінде еңбекқорлық, өзін-өзі сыйлау, аталдық үлкенге және өзге жандарға құрметпен қарауды атап өткен. Және ата-аналары осы қасиеттерді балаларының бойына сіңіруді мақсат етеді. Бүгінде отбасы институтын қолдау мақсатында мемлекет тарапынан тұрақты түрде нақты іс-шаралар жүзеге асып жатыр. Былтыр отбасылық және гендерлік саясат тұжырымдамасы бекітілді. Еліміздің әр өңірінде жанұяларды қолдау орталықтары ашылды. Бұдан бөлек 2014 жылдан бері мерейлі отбасы байқауы ұйымдастырылып келеді. Осы уақыт аралығында байқауға 18 мыңнан астам жанұя қатысты. Еліміздегі өнегелі отбасылардың бірі солтүстік Қазақстан облысында тұрады. Өңірінің жұрты Ескеновтер әулетін жақсы біледі. Ерлі зайыпты Зинолла ақсақал мен Күлбән әженің шаңырақ көтергендеріне жарты ғасырға жуықтады. Отағасы өмір бойы құрылыс саласында тер төксе, отанасы білім беру саласында 40 жылдан аса еңбек етті. Адал еңбегімен көпке үлгі болып, ауылдастарының алдында махаббат пен сыйластықтың үлгісіне айналды. Екі ұл, екі қызды тәрбиелеп өсіріп, олардан 11 немере сүйіп отыр. Сондай-ақ бүгінде Зинолақ Сақал шағын кәсібін табысты дөңгелетіп отыр. Биыл әулет мерейлі отбасы ұлттық байқауының отбасылық кезеңіне қатысып, облыстық кезеңіне қатысып 30 отбасы арасында үздік атанды. 75 жылы 10 жылдық мектеп бітірінде құрылысқа жұмысқа кірдім. 445 механизирдің колонна. Осы тоқа ташкаларды бәрін восстановить етіп, бір-бір жұмыс істедім. 20 жылдай жұмыс істеп қалдым. Осында пенсияға шықтым. Жолдасым пенсияға шыққасын, есік алдында магазин салып көрейінші деп, өзім құрылысшымын ғой. Магазин салдым. Бәрінен қарай бір жылдан кейін пекарня салдым. Осы 10 шақты сақпоз бізден алады. Күніне 1000-1200 булкадан пісіреміз. Ал Ақтөбеде су тапшылығы мәселесін жою үшін бірқатар шара қолға алынды. Тіршілік нәрі көлемін арттыру мақсатында шаһар аумағындағы 50 ұңғыманы тазарту басталды. Сонымен қатар жаз мезгілінде судан таратылатын тарғатын Ақжар ауылына қосымша желі тарту көзделген. Жалпы қажеттілікті қамтамасыз ету үшін алғашқы уақытта Ақтөбе су қоймасының қорын пайдалану туралы жоба әзірленіп жатыр. Су ұңғымалар тазарту жұмыстары қала шетіндегі Ақжар ауылынан басталды. Мердігер 6 нысандағы су желісін лайдан арылтады. Соның нәтижесінде ұңғымалар толық қуатына көшіп, тіршілік нәрін молынан алуға мүмкіндік береді. Мына кішкене мөлдір болып тазартып қадыр. 24 сағат бойы суды тазартамыз, содан кейін береміз эксплуатацияға. Автоной трубада фильтр бар. Фильтрлер бітеп қалады, содан су өнім болмай қалады. Соны тазартып, сен су болу үшін соны тазартып. Бұл жұмыстың Ақжардан басталғаны кездейсоқ емес. Себебі жазда ауылда су тапшы. Ал ұңғымалар тазартылса, тәулігіне 480 текше метрге дейін су алуға болады. Бірақ мұның өзі 10 мыңнан астам тұрғыны бар ауылдың қажеттілігін толық өтеуге жетпейді дейді мамандар. Бір күнде шешу мүмкін емес ол мәселені. Суды үнемдеу мәдениеті қалыптасуы керек. Қосымша Кірпішті ауданынан Ақжар 2-ге дейін қосымша екінші су желісін тартамыз. Ол жазды күндері мына жетіспейтін судың көлемін толықтыруға мүмкіндік береді. Ол жоба бүгінгі күні басталып кетті. Біз келесі жылдың осындай мына жазғы маусымына дейін аталған жұмыстарды аяқтап, іске қосу
Bizim aldığımızda koyan tapsırmalarımız var osunday. Ақтөбе жерасты суын пайдаланатын елдегі бірегей өңір. Қазір қала көлеміндегі 50 ұңғыманы гидродинамикалық тазартудан өткізіп, олардың жұмысын жандандыру қолға алынды. Жоспарда қосымша ұңғыма қазу бар. Сөйтіп Ақжардан өзге Есетбатыр ауылы секілді 10 мыңдаған тұрғыны бар. Ауыл шағын аудандардың су мәселесін шешу көзделіп отыр. Жалпы қала тұрғындарының сұранысын өтеу үшін қала билігі тың бастаманы іске асыруға кірісті. Қарастырып жатқан бір жобаның өзі ол Ақтөбе су қоймасындағы суды фильтр арқылы осы қалаға беру. Енді өздеріңізге белгілі, Астана қаласы толықтай су жинайтын жүйе арқылы Астана қаласын толықтай қамтып отыр. Ол жобаның қазір ТОС-ы жүріп жатыр, яғни проектісіне дайындалып, бұл жобалар жанданады, әрі қарай жалғасын табады. Жақын осы бір 3-4 жылдың ішінде толықтай сұрақтар шешіледі деп ойлаймын. Жыл өткен сайын тұрғындар саны көбейіп келе жатқан Ақтөбе қаласы жаздыгүні тәулігіне 100 мың текше метрден астам су тұтынады. Алайда бұл мөлшердің өзі кейде аздық ететіні байқалып отыр. Кейбір шағын аудандарда ауыз су жоғары қабаттарға көтерілмейді. Бұл мәселені шешу мамандар үшін күн тәртібінде. Ал әзірге облыс орталығы 5 бірдей су қоймасынан ауыз су алады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Оралда 2 ай бұрын құрылған Киберпол арнай бөлімшесі алаяқтық дерегі бойынша 15 қылмыстық істі сотқа жолдаған. Полицейлер екінші деңгейлі банктердің қауіпсіз қызметімен байланыс орнатып, алаяқтардың есеп шотын бұғаттап жатыр. Осының нәтижесінде жәбірленушілердің ақшасы қайтарыла бастады. Айзада тұрмыстық жабдықтарға онлайн тапсырыс беремін деп сан соғып қалған. Айтуынша, мұндай жағдайға бір емес, үшінші рет кезігіп отыр. Мәселен, соңғысында тауар ақысы ретінде әлдегінге 150 мың теңге аударған. Алайда олар кейін ұшты-күйлі жоғалыпты. Енді тауар да, ақша да жоқ. Мен үшін 150 мың теңге үлкен ауқымды ақша, ол деген қазір орта есеппен біреудің бір айлық зарплатасы ғой. Ақшамды қайтарып алғым келеді. Қазір жалпы алаяқты көп қой. Адамдарды алдап, мынаға қадал еңбекпен бірден алғын керек, бірақ та ақтығында сан соғып қаласын. Мамандардың айтуынша, кибер қылмысқа қарсы күрес бөлімшесіне күніне 10 шақты адам арыз жазуға келеді екен. Бәрі алаяқтардың құрбаны. Киберполда 4 тергеуші мен 4 жедел уәкіл қызмет атқарады. Олар дәл қазір 73 қылмыстық іс бойынша тергеу жүргізіп жатыр. Банктердің көмегімен 47 есепшот бұғатталған. Жәбірленушілерге келтірілген залалдың жалпы көлемі 300 миллион теңгеге жуықтайды. Әзірге соның 11 миллион теңгеден астамы қайтарылды. Өткен аптада шетел елдерінің несие карталары мен абоненттік нөмірлерін тәркілеп, 3 күдікті ұстанды. Осы факт бойынша қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Алаяқтық фактілер негізі бұл деген банк қызметкері болып өзін таныстыру. Қазіргі жағдайда тіркелгені 106 факті, жаңағы онлайн кредит ресімдеу фактісі бойынша 30 факті тіркелді. Әлеуметтік желілер арқылы фактілер бойынша 106 факті тіркелді. Сонымен қосынша өтемақыны төлеу бойынша 6 факті тіркелді. Полицейлер тергеуге қажетті негізгі 5 бағдарламалық жүйенің әзірге 3-уімен қамтылып отыр. Сала басшысы қалғанын жыл соңына дейін сатып алу жоспарланғанын айтады. Еркебұлан Смадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Орал, хабар 24. Қарағандылық полицейлер жол учаскелерін дрон арқылы патрульдеуге кірісті. Құрылғы жол апаты көп болатын Алматы-Екатеринбург тасжолындағы қауіпсіздікті қадағалайды. Қазір полиция департаментінде осындай 3 ұшу аппараты бар. Олар кез келген көліктің нөмірін 200 метр қашықтан айқын түсіре алады. Жалпы облыста жыл басынан бері жол көлік оқиғасынан 81 адам опат болды. Бір көліктегі 5 тіпті 9 адам қаза тапқан жан түршігерлік апаттар осы жолда тіркелді. Жазғы кезеңде Алматы-Екатеринбург республикалық маңызы бар тас жолында жол көлік оқиғалы жиі орын алып отыр. Осыған байланысты полиция департаментінің шешімімен патрульдік полиция нарядтарының саны 10-дан 32-ге дейін ұлғайтылды. Дрон құрылғысы арқылы жолдың қарама-қарсы бағытына шыққан жүргізушілерін анықтап, соларға әкімшілік хаттама толтырамыз. Күніне бір учаскеден 10-15 құқық бұзушылық осы дрон құрылғысы арқылы анықталады. Ал Павлодар облысында 2000-ға жуық үй жануары міндетті тіркеуден өтті. Мамандардың айтуынша, ит мысықтардан бөлек теңіз шошқалары, сәндік егеу құйрықтар, тасбақалар мен маймылдарда есепке алуға жатады. Елімізде үй жануарларын тіркеу 1-ші қыркүйектен басталды. Заң күшіне енсе де, өңірде ит мысықтарды күту, серуендету талаптарын бұзу деректері азаймай тұр. Осы күнге дейін 250-ден астам павлодарлық тұрғынға 5 миллион теңге шамасында айыппұл салынған.
на проведение идентификации безнадзорных и бродячих животных. Быйыл қаңғыбас жануарларды есепке алуға 17 миллион теңге, ал әлеуметтік осал топқа жататын тұрғындарының ит мысықтарын тіркеуге 6,3 миллион теңге бөлінді. Аймақта үй жануарларын тіркеумен ақпаратты бірыңғай базаға енгізумен 9 жекеменшік клиника мен аудандық ветеринарлық бөлімшелер жүргізеді. Жеке тұлғалар үшін қызмет құны 3,5-4 мың теңге шамасында. Жахан жаңалықтарымен жалғастырайық. Мароккодағы жер сілкінісінен қаза тапқандардың саны 2000-нан астам. Тағы осынша адам жарақат алған. Билік өкілдері таратқан ақпар бойынша 1,5 мыңға жуық азаматтың жағдайы өте ауыр. Оқиға орнында іздестіру-құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал 3 күн бойы бұл елде аза тұтылады. Естеріңізге сала кетейік, 8 қыркүйекте Марракеш қаласынан 80 шақырым жерде магнитудасы 6,9 балдық зілзала болды. Бұл Марокко аймағындағы кейінгі 100 жылда тіркелген ең ірі апат. Испанияда COVID-19 инфекциясын жедел анықтайтын тесттер тез сатылып жатыр. Себебі елде вирус қайта өршіді. Нақтырақ айтқанда, соңғы бір аптаның ішінде 500,000-нан астам тест сатылып кеткен. Әсіресе елдің Экстремадура және Кастилия-Ла-Манча аймақтарында сұраныс 10 есе өскен. Биыл Ақшта баласын мектепке дайындаған ата-аналар шығыны рекордтық деңгейге жетті. Ұлттық Сауда Федерациясы оқу маусымында тұтынушылар 135 миллиард доллар жұмсайды деп болжайды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 24 миллиардқа көп. Оның үстіне қазанның бірінен бастап университетте білім алу үшін несие алған америкалықтар қарызын өтей бастауы керек. Демек отбасылық бюджетке қосымша ауыртпалық түсет деген сөз. Мектепке қажет құрал-жабдықтар мен киім-кешек сатушылар осы жылы мөлдір салынған заттар көрініп тұратын сөмкелерге сұраныстың артқанын айтып отыр. Өйткені қауіпсіздік мақсатында білім мекемелері осындай рюкзак ұстауды қажеттілігін айтып отыр. Бұл оқушылар арасында қару ұстап жүруді қадағалау үшін жасалған шара. Сондай-ақ электроникалық тауарларға сұраныс көбейген. Тамыз айында сауалнамаға қатысқан тұтынушылардың 70% ноутбук немесе компьютер алуды жоспарлап жүргенін айтқан. Жапонияның Фудзи тауына келушілердің саны шамадан тыс көп. Соның салдарынан ЮНЕСКО мұрасы күн санап ластанып жатыр. Осылай деген ел билігі артық туристермен күресуге мәжбүр. 3776 метр биіктікте орналасқан тау жергілікті және шетелдік туристер арасында танымал. 10 жыл бұрын ЮНЕСКО Фудзи бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енгізген соң қызығушылық тіптен артты. Биыл шамамен 4 миллион турист келген. Бұл 2013 жылмен салыстырғанда 50%-ке көп. Енді ел билігі табиғи мұраны сақтап қалу үшін әр түрлі тәсілдермен туристер санын шектейді. Ел жаңалықтарына ойысайық. Түркістан облысында қаңлы кезеңіне жататын тастан жасалған ғибадатхананы зерттеу ісі қайта жанданды. 2000 жылдан астам тарихы бар киелі нысанда жүргізілген жұмыс барысында сол дәуірдің мәдениетін анықтауға баса мән берілмек. Қазірдің өзінде бұл жерден көп жәдігер табылып жатыр. Қызылкөл көлінің маңындағы ежелгі ғибадатхананы зерттеу өткен жылы басталған болатын. Нәтижесінде тастан өрілген ерекше сәулет өнері анықталды. Археологтардың айтуынша, мұндай құбылысты елдің оңтүстік өңірінен табу қиын. Үлкен пішіндегі тастар атқа артылып, алыстан жеткізілуі болуы керек деген тұжырымға келді. Былтыр ғибадатхананың үстіңгі қабаты ашылса, қазір тереңірек зерттеу жүріп жатыр. Киелі нысанға негізінен тас қолданылған. Ғалымдардың айтуынша, мұндай құбылыс елдің археология ғылымында алғаш рет кездесіп отыр. Ал тереңдетіп қазу барысында жерлеу орындары мен асық, айна және қоладан жасалған өзге де бұйымдар табылды. Наши находки, наши исследования. Біздің тапқан жәдігерлеріміз, жүргізіп жатқан зерттеу жұмысымыз қаңлы мемлекетіндегі ежелгі діни наным сенімдері туралы білуге бағытталған. Шамамен 2000 жыл бұрын зороастризм дініне табынғанын байқауға болады. Қыштан жасалған бұйымдардың да табылуы зерттеушілердің назарын аударып отыр. Арасында тұрмыстық заттар мен кішкентай пішіндегі ыдыстар да бар. Әсіресе аң үлгісінде жасалған сақина зерттеушілердің қызығушылығын туғызды. Ол 2000 жылдан астам уақыт бұрын дін өкіліне тиесілі болған екен. Жалпы бұл маңда бірқатар археологиялық маңызды ескерткіштердің бары анықталған. Мамандар Қызылкөл бір қорымынан анықталған тұрмыстық бұйымдардың да өте маңызды екенін айтады. Такая вот ритуальная погремушка. Мынау түрлі рәсімдерді жүргізуге арналған бұйым. Бұдан шыққан дыбыстан қазақ таласына өткен кезеңнің үні естілгенде әсер аласын. Міне 2000 жыл бұрынғы дыбысы осындай болған. Археологиялық қазба жұмыстары әрі қарай жалғасатын болады. Себебі ғылыми құндылығынан өзге әлеумет үшін де маңызы да зор. Бастысы қазақтардың ата-бабасының тағы бір тарихи кезеңі ашылды. Ал табылған құнды жәдігерлер кейін музей қорына тапсырылатын болады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Катерина Попкова, Самат Нағашбекұлы.
Түркістан облысы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықты іздеңіздер.